Біздің ізгі заң Алматыда жедел жәрдемнің жүргізушісін ұрған түрік азаматын да қамауға алмапты. Қоғам оған тағы да шу өте түсті. Соған орай тергеушілер бұл шараны өзгерту туралы сотқа шағым түсірген екен. Бірақ соттың қандай шешім шығарғаны әлі белгісіз. Әли Демір есімді Түркия азаматы науқасталып келе жатқан арнайы көлікпен жолға таласып, оның егде жастағы жүргізушісін балағаттап, ұрып соққаны қоғамның ашуына тиген еді. Шетел азаматының жедел жәрдем жүргізушісіне жұдырық жұмсағаны, олардың біздің заңды сатып алуға болатынына сенгендіктен дегендерде болды. Сондықтан көпшілік бұған қатаң жаза сұраған. Мен ойымша жауапкершілік тарту керек, ол жігіттің істеген дұрыс емес. Үлкен кісіні өйтіп Әйшай жоқ, жүгірікке барып неткен. Алмалы аудандық ішкі істер басқармасы Түркия азаматының үстінен қылмыстық кодекстің бұзақылық бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдарының жүргізіліп жатқанын хабарлады. Тергеуші тіпті күдіктінің қамауға алынуын талап еткен. Алайда прокуратура Әли Демірдің жасаған қылмысы ауыр болмағандықтан оны кепілмен жібере салыпты. Түрік азаматынан таяқ жеген жедел жәрдем жүргізушісі Николай Кучма дәл қазір осы ауруханада жатыр. Алайда аурухананың басшылығы науқастың денсаулығы туралы қандай да бір түсініктеме беруден бас тартып отыр. Қазақстанда 7 жылдан бері тұрып жатырмын деген Әли Демір жасаған әрекеті үшін өкініп, видео үндеу жолдады. Ол әйелі мен қызының Қазақстан азаматы екенін айтып, кешірім сұрады. Бүкіл Қазақстан халқынан шын жүректен кешірім сұраймын. Жедел жәрдем жүргізушісі Кучма Николай Григоровичтен кешірім сұраймын. Жасаған қателігімді мойындаймын. Алайда қабағы жарылып басынан соққы алған 61 жастағы жедел жәрдем жүргізушісі ашушаң азаматты кешірмейтінін, әрі істің сотқа дейін жеткенін қалайтынын хабарлады. Ләззат Ахметжанова, Сергей Шуйский, Информбюро, Алматы.